Сәлем достар, Дарикук каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен осындай варенье мен пирог жасайтын боламын. Өте дәмді болып шықты және өте оңай жасалады. Алдымен ыдысқа ұн, ванилин және қопсытқышты салып, жақсылап араластырып аламын. Енді салқын майды күштен өткізіп алу керек. Ұнға малып өткізсеңіздер оңай болады. Бізге крошка жасап алу керек осы ұн мен майдан. Енді бөлек ыдысқа қант және жұмыртқаны қосып, жақсылап венчикпен араластырып аламын. Енді осыны біздің ұнға құйып, жақсылап араластырып аламын. Қолымыздың көмегімен барлығын біріктіріп, бір қамыр жасауымыз керек. Міне бізде осындай қамыр шықты, үгілмелі, қолға жабыспайды. Енді осыны екіге бөлемін. Біреуін кішілеу, біреуін үлкендеу қылу керек. Оны пакетке салып, кіші бөлігін морозильникке 1 сағатқа қойып қоямын. Пергамент төселген формаға осылай қолымызбен жайып шығамыз, немесе оқтаудың көмегімен де жайып төсеуге болады. Төсеген соң осылай қолымызбен бортиктер жасап шығамыз жан-жағына. Енді мен үстіне варенье саламын. Менде қарақат вареньесі. Кез келген варенье болады негізі. Бастысы қою болу керек. Енді морозильниктегі біздің кішілеу қамырымызды алып, үкіштен осы үстіне турап шығамын. Енді 180 градусқа беті қызарғанша пісіреміз. Міне пирогымыз пісіп шықты. Пышақтың көмегімен жан-жағын осылай кесіп, формадан шығарамын. Сіздерге көрсетейін кесіп. Өте оңай жасалады, көп нәрсені талап етпейді, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің видеом ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.